Қайырлы күн. Мені таныдыңдар ма? Табиғат аясына бірге барып едік қой. Сәлеметсіз бе? Иә, таныдық. Ендеше жиналыңдар. Бүгін біз тауға барамыз. Табиғат аясындағы қауіпсіздік ережелері естеріңде ме? Иә. Бүгін сол ережелерді қайталап шығамыз және жаңасын жаттаймыз. Бара жатқан жолды мұқият зерттеп, танысып алыңдар. Жаяу жолдан шықпаңдар, қоқыс тастап, шуламаңдар. Естеріңде болсын, біз табиғат жанашырымыз. Балалар, егер бастарың айналып, не өздеріңді нашар сезінсеңдер, дереу маған айтыңдар. Кері қайтатын боламыз. Жаяу жолмен ақырын жүреміз. Жартастарға шықпаймыз. Мұндай тастарға шығу үшін физикалық тұрғыда мықты болуларың керек. Мейлінше қауіпсіз жерлермен жүріп, күтпеген кедергілерден аулақ болыңдар. Тегіс жартасқа тік мініп түсуге болады, ал еңіс тартқанында қиғаш салып жүру керек. Тауда жүргенде аяқтарыңды аңдап басыңдар. Жолда ағаштың тамыры, тас, шұңқыр секілді жарақатқа әкелетін түрлі зат жатуы мүмкін. Енді біз төмен түсеміз. Құлдыйға қарай бет алғанда асығып, секіруге тіптен болмайды. Міне, бары осы. Экскурсиямыз өз мәресіне жетті. Барлық ережені есте сақтап, жаттап алыңдар деген үміттемін.